Менің депутаттық сауалым Қазақстан Республикасының бас прокуроры Берік Ноғайұлына. Депутаттық сауалымның басын халықтан алығы, яғни кемпір беріп қыз ала алмайсың, елу беріп жүз ала алмайсың деп бастағым келеді. Себебі соңғы жылдар елімізде қаржылық пирамидалардың әрекеті айтарлықтай көбейіп, көптеген азаматтардың қаржылық қиындықтарға тап болғаны байқалуда. Қаржылық пирамидалардың әрекеті нәтижесінде азаматтардың миллиондаған теңге көлемінде қаражаты жоғалғаны туралы фактілер көптеп тіркелуде. Бұл ұйымдар көбінесе заманауи технологияларды пайдаланып, әлеуметтік желілер арқылы халықты алдап арбауда. Бүгінде халық арасында Harmony Rider Technology, ел аузында HRT атауымен самокаттарды жалға берумен айналысып, халықты инвестор болуға үгіттеп жүрген компания пайда болды. Өздерін тек самокатты жалға беруші компания емес, әлемде экологиялық тазалықты қолдайтын ұйым ретінде көрсетуде. 24 сағат самокаттарды жалға беріп, 5 сағатын инвесторға, 19 сағатын компания өзіне қалдырады екенміз. Айтуларынша күніне 15 мың теңгеден бастап табыс табу мүмкіндігі бар. Ол ма Ақтөбе қаласынан кеңсе де алып, жарнамасын айғайлата әлген. Бұл не деген батпан құйрық, айдалада жатқан құйрық. Одан қала берді, бүгінде қытайлық компанияның атын жамылып, президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлының Қытайдағы іс-сапар кезінде түскен суреттерді пайдаланып, халықтың сеніміне кірген GDL компаниясы да бар. Жылына 390 мың теңге салып, Қытайдан шыққан жүк көліктері Қазақстан аймағынан өткенде әр тауардан қомақты пайда түсіп отырады деп халықты сендіруде. Яғни бір реттік 390 мың теңге салған адамға айына 450 мың теңге таза пайда табатынын айтуда. Бейресми ақпарат көздеріне сүйенсек, бұл компанияға еліміздің 150 мыңнан астам азаматы тіркеліп үлгерген. Сонымен қатар Sirius Energy, Sinotrans, Fashion Star атауымен бірнеше компаниялар осындай жүйемен өз қызметтерін ұсынып отыр. Бұның бәрінде қаржылық пирамидалардың белгілері бар екенін айтқым келеді. Шамадан тыс сенгіштік пен бейқамдық азаматтарды қаржы пирамидаларына әкеліп, тез арада баю ниеті оларды пирамидаға қомақты соманы өз қолымен бергізеді. Қаншама адам несие алады, түбінде алданады. Оның арты үлкен әлеуметтік шиеленістерге әкеледі. Қазір күн сайын ақша алып отырған азаматтарға бұл ұсыныс ұнамауы және осыдан кейін мені тіпті жау санауы да мүмкін. Бірақ біз бір нәрсені түсінуіміз керек. Бұл ақша қайдан келіп жатыр? Әрине, бұл артынан ерген, тіркелген адамдардың ақшасын бір-біріне қосу, сапыру. Қазіргі таңда ұлттық банк тарапынан қойылған проценттік жылдық мөлшерлеменің ең жоғарғысы 17-18% ғана. Ал қаржылық пирамидаларда бұл көрсеткіш 250-400%-ға дейін жетіп отыр. Бұл ойландыратын нәрсе емес пе? Алданатын халық саны одан сайын көбеймей тұрғанда, дереу тексеріс жүргізіп, қаржылық пирамиданың белгілері болса, халықты тез арада ақпараттандыруға және жоғарыда аталған компаниялардың қызметіне шектеу қоюды сұраймын. Құрметпен депутат Мұқаев.